Сыр өңірінің фольклорлық антологиясы оқырманға жол тартты. Жанқожа Батыр деп аталатын алғашқы томы облыс әкімінің қолдауымен жарыққа шықты. Осыған орай аймақ басшысы Гүлшара Абдықалықова филология ғылымдарының докторы, профессор, Қорқыт Ата атындағы Қызылорда университетінің қорқыттану және өлкет тарихы ғылыми зерттеу институтының директоры Бағдат Кәрбозұлын қабылдады. Антология еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың «Ұлы даланың жеті қыры» мақаласындағы дала фольклоры мен музыкасының мың жылы жобасын жүзеге асыру мақсатында қолға алынды. Яғни халық ауыз әдебиетінің таңдаулы үлгілері, сыр бойындағы аңыз әңгімелер, шежіре, батырлар жыры, қисса дастандары ел аузындағы нұсқалары жинақталып, сыр өңірінің фольклорлық антологиясы атты үш томдық жинағын шығару идеясынан туындаған. Мың данамен шығарылған Жанқожа Батыр жинағы 239 кітапханаға таратылмақ. Бұл ретте облыс әкімі Гүлшара Абдықалықова құнды еңбек рухани мәдени бағыттағы іргелі ізденісті одан әрі дамытып, жастардың ұлттық өнерді бойына сіңіре отырып, танып білуіне зор ықпалын тигізетініне сенім білдірді.